сәлеметсіңдер ме балалар, алтын сыныптың оқушылары. Бірде 290 бойынша бірінші ПШБ. Сразу айтайын, точно осы келет деп айта алмаймын, но ұқсасы келет. Құят қаранда кейбір сандар өзгеріп кетуі мүмкін, е? Сондықтан абай болыңдар, өздеріңнің ПШБ-ларыңды емес, басқа ПШБ-ны көшіріп жазып қоймаңдар. Құят болыңдар, сәттілік, кеттік. Бірінші есеп, бұл жерде 4 есеп берілген. Есептеңіз дейді бірінші тапсырма. 3 балл береді екен. Бірінші мына жақшаны орындаймыз, екінші мына екінші жақшаны, үшінші бөлуді, төртінші көбейтуді орындаймыз, кеттік. Бірінші мына жақшадан не шығады екен? Минус 2 қосу 1,12-ден 7. Үлкеннен кішіні аламыз да үлкен таңбасын береміз. Үлкені бізде 2 бүтін, да 1 бүтін. Енді 2 бүтін 1 бүтінді алсақ, тағы да 1 бүтін қалады ғой. Және 1 бүтіннің бөлшегі бар екен 12-ден 7. Сонда бізде теріс сан шығады белгілі болды. Себебі минус 2-нің таңбасын қоямыз. Және 12-ден 5 қалады. Мұны қалай түсінеміз? 12-ден 7-ге 12-ден 5-ті қоссақ, 12-ден 12 шығады ғой. Ал 12-ден 12 деген сөз, ол 1-ді береді. Да 1-ді 1-ге қоссақ, 2 қайтадан шығады. Түсінікті ма? 2-ден 1 бүтін, 12-ден 7 алсақ, 12-ден 5 қалады. Не таңбасымен болады? Ары қарай. Бөлу. Жақшаның ішінде 8 бен 6-ға ортақ бөлім келтіреміз. Ол бізде 24. Мынаған 8-ге 3-ден, 6-ға 4-ден. 3-ке 3-ті көбейтеміз 9. Азайтамыз, 4-ке 1-ді көбейтеміз 4. Көбейту. Олай 3/4-ден 1-ді бұрыс бөлшекке айналдыра салайық. 4-тен көбейтсек 12, оған 1-ді қоссақ 13. Тең. Минус 12-ден 5. Енді көбейту дейін. 9-дан 4 алсақ 5 қой. Ол алынып болып тұрған бөлім болып түседі. Өйткені бөлшектің керісіне көбейтеміз. Мына бөлу уже көбейту болып кетті. Ал 24 алымына барады. Көбейту 4-тен 13. Тең болады. 5 пен 5 кетеді. 12 мен 24 кетеді. 2 қалады, е? Мына жерде. Мына жерде 1, 1, 1 қалды. Енді мына 2 мен мына 4-ті қысқартсақ болады. Сонда 2 қалады. Мына жерде минус таңба еш, және де бөлшектен минус шығады. Мына минус 2-ден 13 деген сан шықты. Тең. Бұны 10-тық бөлшекке айналдырсақ болады, немесе араласын айналдырсақ болады. Мен 10-тық бөлшекке айналдырғым келіп тұр, сонда минус 6/10-ке тең болады. Екінші тапсырма өрнектің мәнін табыңыз дейді. 4 балл береді екен, мына жерде 4 деп тұр. Кеттік. Бірінші мына шектеусіз ондық периодты бөлшекті жай бөлшекке айналдырып аламыз. 0/123 периодында 7. Бұл деген сөз балалар. Периодында қанша сан бар, сонша 9 қоямыз. Және периодына кірмей тұрған қанша сан бар, сонша 0 қоямыз жанына. Ал мына сол 237-ден азайтамыз периодқа кірмей тұрған санды. 23-ті, яғни. Тең болады 900-ден 214, 214 болады. Енді осыны қысқартсақ, екеуде жұпсан екен, екке қысқартайық, 450 болады. 900-ді екке бөлсек, 214-ді екке бөлсек, 107. Так, енді мына екінші бөлшекті де, ондық периодты бөлшек, период ондық бөлшекті де, жай бөлшекке айналдырып алайық. 0/10-5, периодында 61. Тең. Мына жерде периодында 2 сан болсам, значит 2 9 қоямыз. Кірмей тұрған бір сан, оған 0 қоямыз. Енді 561-ден азайтамыз периодқа кірмей тұрған санды 5-ті. Тең болады 990-нан 556 болады. Бұларды да 2-ге қысқартсақ 445. Иә? Енді 2-ге қысқартсақ 278. Так, 4. Енді осының орнына апарып қоямыз екеу. Бөлімінде, яғни мынаның орнына 450-ден 107-ні жазамын. Жалғастыра берсем қалай, сиям екен. Так, 107-де 450-ден 107 қосу 450-ден 43. Енді астына үлкен бөлшекті сызамын. Мына 0/10-5 периодында 61-дің орнына 445-тен 278-ді жазамын. Азайту 495-тен 113. Мына жерде 990-ды 2-ге бөлсек 445 емес қой. 495. Кешіріңдер балалар. 495. Енді түсіндім, себебі бөлімдер бірдей болып шығып жатыр. Так, ары қарай
бөлімі бірдей алымдарын қоса саламыз. 107-ге 143-ті қоссақ 150. Ого. Келесі. Тоже тура солай. Бөлімдерін жазып қоямыз бірдей екен. Және алымдарын азайта саламыз. 165 шықты. Дұрыс па? Енді 150-мен 450, 150-ге қысқарады. 3-тен 1 қалады. 160 пен 195, 165-ке қысқарады. Бұнда 3 қалады. 3-7-5, 15, 3, 18, 19, иә. 3 қалады екен. 165, 165-ке бөлсек, 1 қалады. Бұнда 1-дей сан шықты алымыда бөлімде. Ал 1-дей санды өз-өзіне бөліп, ол 1-ді береді. Түсінікті ғой, 3-тен 1-ді бөлеміз 3-тен 1-ге. Даже керісіне көбейтсек те де, 3 пен 3 қысқарады, 1 мен 3 қысқарады, 1 қалады. Бұнда санды өз-өзіне бөлсек, ол 1-ге тең. Үшінші есеп, а плюс б көбейтусы тең асы плюс бсы көбейтудің үлестірімділік қасиетін орындалатынын а тең 0,12, б минус 0,13, с минус 0,15 сандары арқылы тексеріңіз дейді. Бірінші теңдіктің сол жағын алайық, осын екінші оң жағына қойып тексереміз. Бірдей сан шыға ма екен көрейік. Ал берілгендерін жазып қойдым, мәндерін орнына қойдым, енді есептейік. 0,12 қосу минус 0,13. Бұл жағдайда не істейміз? Үлкеннен кішісін аламыз, үлкеннің таңбасын береміз. Үлкені бізде 0,13, оның таңбасы минус, яғни минус санша 0,1 азайтсақ. Енді оны көбейтеміз минус 0,5-ке. Тең 2 минус плюсті береді. 1-ге 5-ті көбейтсек 5, е? Енді үтір деген 1 сан, 2 сан. 2 орнынан кейін үтір айырамыз. 1, 2, 0 береміз, енді үтір айырамыз. 0,5 шықты. Енді екінші вариант. Бірінші көбейтіп аламыз. Екінші одайын қосамыз. 0,12-ге минус 0,15-ті көбейтсек, 0,15 деген 2-ден 1 деген сөз ғой. Және таңбалар біреуі плюс, біреуі минус, біреуі плюс болса, ол минус болады. Онда 0,1-ге тең. 0,12-ні 2-ге бөле саламыз ғой, сонда 0,1 шығады. Және қосу 0,13-ге 0,15-ті көбейтеміз. 2-де минус, және олар бізге плюсті береді 2 көбейтінде. Сонда ма? 3-ге 5-ті көбейтсек 15. Енді 1, 2 орны тұрайырамыз. 1, 2, 0 бұтын. Қарайырады. Минус 0 бұтын 1, плюс 0 бұтын 15. Үлкеннен кішісін аламыз, үлкен таңбасын береміз. Үлкені бізден мұнау, 0 бұтын 5 шығады. Және 10 таңбалы. Екеуіне көріндерімен 1-дей сан шықты. 4-ші есеп, Алихан бір сан ойлады. Осы саннан минус 2-ден 1-ді алып, 1,12-ге көбейтті. Шыққан санға 7,12-ні қосып, 4,12-ге бөлді. Соңында минус 0,12 деген сан шықса, Алихан бастапқыда қандай сан ойлаған еді дейді. Осыны ретімен жазайық енді. Ойлаған сан біз білмейміз, сонда оны x дейміз. Осы саннан минус 2-ден 1-ді алды дейді. Минус 2-ден 1 алды дейді. Және минус 2-ден 1-ді жақша аламыз, е? Так, 1-ге көбейтті, осы санын алып, 1,12 көбейтті дейді. Яғни осы санды көбейтті деген сөз. 1,12-ге жақша аламыз. Шыққан санға 7,12-ні қосып, қосамыз 7,12-ні шыққан санға 4,12-ге бөлді дейді. Оны қайтадан жақша аламыз, бөлу 4,12-ге. Соңында минус 0,12 шықты. Яғни осында күрделі теңдеуді шығарамыз. Кеттік, мына жақшаны қалдырайық та 4,12-ні теңдеудің оң жағына бөлу қылып өткізейік. Жақшаны ашсақ болады, 2 минус плюсті береді. 2-ден 1, көбейту 1,12, ал бізде жақшада тұрады. Осы 7,12. Мына үлкен жақшаны ашсақ болады, себебі 4,12 жоқ уже. Мына жаққа жібереміз. 1,12, көбейту 4,12 деп. Келесі x плюс 2-ден 1, көбейту 1,12, мынаны минус мына жаққа жіберейін, тең. Бірінші мынаны есептеп алайын ол үшін. 0,12. Минус сан шығады ол белгілі. 4,12-ні 2-ге көбейтсек, 84 қой. Өтір айырсақ, 1, 2 өтір айырамыз, 1, 2. Бізде 0, 0,84 болады. Бұдан азайтамыз 7,12-ні. Мына жаққа жіберіп 7,12-ні. Ары қарай x плюс 2-ден 1. Көбейті 1,12 деп жаза тұрайын пока. Ал азайту алайын. Азайту деген сөз, екеуін қосамыз, минус таңбасын береді. 84-ке 7-ні қоссақ, 91. 1,12. Ой, кешіріңдер, 8,104 екен ғой, 84 дегеннің 0 бүтіні бар екен ғой. Ол минус 8,104 болады. Енді минус 1,12-ні мына жаққа бөліп өткіземіз. X плюс 2-ден 1 жақша жаза берсек болады. Минус 8,104 бөлу 1,12. X плюс 2-ден 1 тең бөлсек
бөлсек минус 6,7 шығады. Минус 6,7. Енді x табу үшін 2-ден 1 теңдіктің оң жағына минус болу деп. 2-ден 1 дегеніз балалар 0,15 қой. Онда минус 6,7 минус 0,15 деп жазар. X тең 2-і 2 минус қосылады. Минус 7,2 шығады екен. Осымен бір жоба аяқталды балалар. Сәттілік сендерге. Сау болыңдар.